Мексикада жоғары оқу орындарының мыңдаған студенті наразылық акциясына шықты. Олар өздері тұратын кампустарда зорлық-зомбылықтың жиілеп кетуін тоқтатуды талап еткен. Шерушілердің сөзінше, соңғы кездері жатақханаларға тонаушылар баса көктеп кіріп, студенттерді шабуылдап жүр. Ал сәуірде 3 студенттің қышқылда ерітілген денесі табылды. Сонымен бірге 2014 жылы елдің Герреро штатында 43 студент қылмыстық топтардың қолынан қаза тапқан еді.